Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Таңжарқын. Бүгінгі видеомызда мерекелік дастарханымыздың сәні болатын, өте дәмді, тойымды, ерекше әдіспен жасалатын мандарин салатын әзірлейміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар, бірге әзірлейік. Бисмиллах деп салатымызды бастаймыз. Ең алдымен салатымызға қажетті заттарымызды пісіріп дайындап алдым. Пісіріп алған заттарымызды турап және үккішімізден өткізіп аламыз. Сәбізімізді алдын пісіріп алған үккішіміздің өте майда көзінен өткізіп аламыз. Осылай сәбіздерімді үккішіміздің өте майда көзінен өткізіп дайындап алдым. Сәбізіміз дайын. Алдын ала пісіріп алған тауығымыздың сан етін сүйегінен ажырата отыра 4 бұрышты майда етіп турап аламыз. Менің YouTube каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. YouTube каналымда көптеген рецептер бар. Алдағы уақытта керемет рецептер болады. Осылай тауығымыздың етін барлығын турап алып, кеңдеу ыдысымызға салып аламыз. Пісіріп алған жұмыртқамызды да майдалап 4 бұрышты етіп турап аламыз. Осылай жұмыртқаларымды да турап алып, тауығымыздың етін үстінен саламыз. Осылай салып алдым. Енді қатты сырымызды алып, үккішіміздің майда көзінен өткізіп аламыз. Қатты сыр пайдаланыңыздар. Осылай сырымды да үккішімнен өткізіп дайындап алдық. Енді бұл салаттың ерекшелігі сарымсақ қосамыз. Сарымсағымызды майдалап турап алсаңыздар, немесе осылай теркамыздан өткізіп алсаңыздар болады. Осылай теркамыздан майдалап өткізіп алдым сарымсағымызды. Енді консервідегі жүгерімізді қосамыз. Жүгерімізді қосып алдым. Енді дәміне қарай тұзымызды қосамыз. Мен тауықтың етін қайнатқанда тұз қостым. Сол үшін көп тұз қоспадым. Тұзымызды қосып алып, енді үстіне майонезімізді қосып, салмамызды бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Салатымыздың құрамына не қосқаным, қанша граммнан қосқаным, барлығын төменге описание бөліміне жазып қалдырамын. Салмамызды бір келкі қылып араластырып алдық. Салмамыз дайын. Енді мандарин формамызға келтіру үшін бізге пищевая пленкамыз және сәбізіміз майдалап өткізіп алған және салмамыз қажет. Ең алдымен пищевая пленкамызды алып, 1,5 ас қасық сәбізімізді салып, пищевая пленкамызға тегістеп, дөңгелектеу етіп, жоғалап жайып аламыз. Үстінен 1 ас қасықты толтырып, салмамызды саламыз сәбізіміздің үстінен. Сәбізіміздің үстінен салмамызды салып, пищевая пленкамызды дөңгелек етіп жинап, дөңгелектеп мандарин формасына келтіреміз. Осылай пищевая пленкамызды ашқанда дөңгелек әдемі болып шығады. Тарелкамызды алып, мандариндерімізді осылай орналастырып аламыз. Екінші мәрте сіздерге көрсетіп жатырмын. Пищевая пленкамызды төсеп, үстінен майдалап өткізіп алған сәбізімізді 1,5 ас қасық дөңгелек етіп жайып аламыз жоғалап. Үстінен, сәбізіміздің үстінен 1 ас қасықты толтырып салмамызды саламыз. Салмамызды салып алғасын, дөңгелек етіп пищевая пленкамызды жинап, мандарин формамызға келтіреміз. Осылай мандарин формамызға келтіріп, барлығын жасап алдым. Енді мандаринге ұқсау үшін мен бас жағына қара бұрышымызды дөңгелек және мандариннің өзінің жапырағын қойып шықтым. Осылай барлығына қойып шықтық. Осымен кереметтей мандарин салатымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Барлық жанның көңіліне шығады. Әрі мерекелік дастархандарға арнап жасасаңыздар да дастарханыңыздың сәнін келтіреді. Егер сұрақтарыңыз болып жатса, комментарий бөліміне жазып қалдырыңыздар. Міндетті түрде жауап беремін. Салатымыздың ортасы осылай әдемі болып шығады. Әрі өте тойымды, дәмді. Қош, сау болыңыздар.